Қаржы полициясы Рудный қаласындағы зауыттардың бірінен есепке алынбаған 273 мың бөтелке алкоголь өнімдерін тәркіледі. Яғни компания жалған есеп жүргізіп, осынша арақ шарапқа салық төлеуден жалтарған. Қаржы полициясы түсірген мына кадрлерде зауыт түнгі уақытта жұмыс істеп, жасырын түрде алкоголь өнімдерін шығарып жатқаны анық көрсетілген. Құйтырлыққа барған компания басшылары салық төлеп шығын басы үшін осындай әрекетке барған. Ал арақ шараптарды құю құралдары мүлдем жұмыс істемепті. Оның сыртында қоймалардан есепке алынбаған 90 мың бөтелке алкоголь өнімдер тәркіленді. Қаржы полициясы осы оқиға бойынша қылмыстық іс қозғады. Бірақ жауапқа компания басшысы тартыла ма жоқ, қызметкерлер жауапты ма, ол жағы белгісіз. Тергеу анықтайды, нақты бұл жұмысты, бұл қылмыстық әрекетті кім ұйымдастырған, кім қатысқан, кім атқарушы болған осы тергеу барысында анықталады.